Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнайма. ТВ Плюс пен қажетсін танда. Жасөспірімдер арасында қылмыс азаймай отыр. Бүгін қалада кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында кеңес өтті. Ақтөбеде тағы да суицид. 19 жастағы бозбала Заречный көпірінен секіріп кеткен. Полицейлер оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Көп қабатты тұрғын үйде масалар қаптап кетті. Адамдарды шағып, әбігерге салды жатыр. Кешкі жаңалықтар легімен студияда Қарлығаш Шаумитова, армысыздар. Ақтөбеде көпірдің астынан студенттің денесі табылды. 19 жастағы бозбала өзіне қол жұмсады деген болжам жасалып отыр. Осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды, сараптама тағайындалды. 14-42-те Ақтөбе қаласында Заречный елді мекенінің қасында орналасқан көпірдің қасынан 19 жастағы жас жігіттің өз-өзіне қол жұмсағанда денесі табылды. Қазіргі таңда осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Осы қайғылы оқиғаның апарған себептері анықталуда, сараптамалар тағайындалды. Рахат Тұрсынбаев, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе университетінің тарих факультетінде 2-ші курста оқыған. Оқу үлгерімі жақсы, тәртібі де үлгілі дейді оқытушылары. Марқұм грант негізінде оқыған ол 13-ші 42 күні сағат 5-тер шамасында үйінен шығып кетіп оралмаған. Кейін студенттің денесін Заречный көпірінің астынан анықталды. Оқиға орнына жедел тергеу тобы шықты. Қылмыстық кодекстің өзін өзі өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Себептері анықталып жатыр. Балалар мен жасөспірімдердің қолындағы ұялы телефон қауіп көзіне айналып барады. Әлімжеттік әлі де бар. Бүгін кеңейтілген кеңісте жергілікті полиция басшылары жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алуға қатысты бірқатар деректерді мәліметті. Раушан Сисенбаева тарқатады. Полицияның мәліметінше мектепте әлімжеттік әлі де бар. Бейресми көшбасшыларда жоқ емес оқушылар арасында ақша бопсалау, синтетикалық есірткі құралдарының жолын кесу мақсатында бүгін кеңейтілген кеңес өтті. Сонымен бірге синтетикалық есірткі таратылуы және де жол бойындағы сияқты бүкіл қоғамда артып келе жатқан проблемаларды айтып өту қажет деп ойлаймын. Осы жерде өздеріңіз білесіздер, қазіргі уақытта жол бойындағы көбейіп отыр. Сонымен қатар жаңа айтып өткен синтетикалық наркотиктерді тарату мәселесі бойынша. Кәмелетке толмағандар арасындағы және оларға қатысты бұзушылықтардың алдын алу бағытындағы кеңесте жыл басынан бері жасөспірімдерге қатысты қылмыс 69%-ға өсіп отырғандығы айтылды. Балалар арасындағы эпизодтық қылмыс көбейген. Полицейлер бір топ бұзушы жастардың бірнеше қылмысқа қатысы барлығын анықтағандығын айтады. Қазіргі уақытта мына есірткі нашақорлыққа қарсы жастар арасында көбеюіне байланысты, сонымен қатар жол көлік оқиғаларының көбеюіне байланысты, сонымен интернет жаңағы алаяқтықтың көбеюіне байланысты осы шаралардың, қылмыстардың алдын алу мақсаты бойынша баяндама жасалып, профилактикалық іс-шара жүргізіледі. Мектептегі күзет қызметінің жұмысын күшейту керек. Мұғалімдер тарапынан да балаға бақылауды қатайту шарт. Бұл тәртіп сақшыларының ұсынысы. Колледждер мен мектептерде қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін күзет қызметінде жас қызметкерлер жұмыс істеуі тиіс, дейді полиция өкілдері. Рашан Сисенбаева, Влад Рагушов, Тәулік. Өңірімізде ұлттық жоба аясында 18 мектеп салынбақ, 13 мектеп қаламызда бой көтермек. Себебі шаһарымызда мектеп тапшылығы мәселесі бар. Оқушылар саны жыл сайын өсуде. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынатын 14900 орындық мектептің 14-і биыл, 4-і 2025 жылы салынады. Жайлы мектеп ұлттық жобасының жүзеге асырылу барысымен облыс әкімі танысты. Масадан мазасы қашқан тұрғындар. Ағайынды Жұбановтар көшесі 295-ші үйдің тұрғындарына маса маза бермей тұр. Шіркейден қорғанудың басқа амалы қалмағасын кей тұрғындар уақытша көшіп те кеткен. Ал пәтер иелері кооперативі қозғалар емес. Масадан әбден зәразап болған тұрғындардың шағымын Аида Қадыржанқызы тыңдап қайтты.
Бұл ел мақтаныштары ағайынды Жұбановтар көшесінде орналасқан 5 қабатты тұрғын үй. Екі апта бұрын жертөлені кәріз су басқан. Қазір жертөленің іші ылғал тартып тұр. Салдарына масалар қаптап, 1-ші қабаттан 5-ші қабатқа дейін ұшып, тұрғындарды шағып мазасын қашыруда. Проблема с комарами. Жертөлені кәріз суы шайып, иістің салдарынан үйімізде масалар қаптап кетті. Екі апта болды, жағдайымыз қиын. Бүгін мен таңғы 5-ке дейін масалармен күрестім. Уш ашып көріп едім, кететін түрлері жоқ, ұйықтай алмай шықтым. Бұл үйде егде жастағы адамдар мен зейнеткерлер, сондай-ақ кеше ғана дүние есігін ашқан егіздер де тұрады. Тұрғындардың айтуынша, масалар ешқандай дамыл бермегесін, 1-ші қабатта тұратын екі егіз баланың анасы сәбилерін алып үйінен кетуге мәжбүр болған. Себебі маса шығып, тұрғындардың денелері ісіп, зейнеткерлердің қан қысымына дейін көтерілген. Камарами тоже самое. Масалар түні бойы ызылдап, ұйқы бермейді, тістеп алады. Менің үйімде бала жоқ, ал бұл тұрғын үйде қаншама сәбилер тұрып жатыр. Мысалы, 1-ші қабаттағы пәтерде екі егіз сәби бар. Масалармен күресу мүмкін болмағасын, анасы балаларын алып үйінен кетті. Екі апта бойы тұрғындардың мазасын қашырған маса үйдің жертөлесінен шығып жатыр дейді жұрт. Себебі мұнда су кетіп ылғал сақталған. Сүру тобы келетін білгенде пәтер иелері кооперативі бүгін жертөлені залыстандыру жұмысына кірісті. Дезинфекциялық шаралар өткізіп жатыр. Бастама мердігер мекемесінің өкілі келіп масаларды улау үстінде. Аида Катыржанқызы, Влад Рахушев, Тәулік. Ақтөбеде кәріз тазарту құрылғылары әбден тозған, тіпті нөпірі мықты ағынды суларды өткізуге қуаты жоқ. Билік өкілдері бұл мәселе келер жылы шешілуі тиіс деп отыр. Осы тақырыпқа арналған жиын облыс әкімшілігінде өтті. Ақтөбеде құны 53,5 миллиард теңге болатын жаңа кәріз тазарту станциясы салынбақ. Қуаттылығы 500 мың адамның қажеттілігіне сай. Қаржылық қолдау да бар. Қазір тендерлік құжаттар әзірленіп жатыр. Жылдың соңына дейін құрылыспен айналысатын мердігер бек тіледі. Барлығы конкурстық негізде жобаны Еуропалық қайта құру және даму банкі қаржыландырмақ. Ақтөбеде бүгіннен бастап емханаларға тіркеу науқаны басталады. Таңдау еркін, әйтсе де мамандар үй маңына жақын орналасқан емханаларға тіркелуге кеңес береді. Себебі учаскелік дәрігерді шақыртуға да ыңғайлы. Тіркелу үшін, яғни сен халыққа қызметкерту орталығынан, яғни ЕГОВ арқылы заявка тастап тіркелуге болады. Яғни онда емханамызға жақын маңайда орналасқан жұмыс орындары болған жағдайда емханамызға тіркелуге заявка тастап тіркелулеріңізге болады. Дәрігерлер жеткілікті қазіргі уақытта бар, қолсулықтар бар бізде. Яғни оның ішінде айтып кететін жағдай КТ, компьютерный томография, УЗИ және тағы да басқа осындай аппараттар бар. Сол страхование бойынша істейді ма? Жалпы айтқанда бұл заяп күтістер алынды, страховкасы болу керек қажетінің тұрғынның. Емханаға тіркелудің бірнеше әдісі бар. Алғашқы әдіс тұрғындар ЕГОВ электронды веб-портал арқылы жүргізіледі. Тіркелу үшін электрондық цифрлық қолтаңбаға жет. Медициналық ұйымды таңдауда басты ескеретін жайт, емхана үйден немесе жұмыстан 15-20 минут уақытта жаяу жететін жерде орналасқан жөн. Бұл дәрігер көмегі қажет болған жағдайда оның жедел жетуіне, сондай-ақ отбасы мүшелерінің бірінің бір дәрігерге қаралуына мүмкіндік береді. Биыл алғаш рет аудандар мен облыстың маңызы бар қалалар әкімдерін сайлау пилоттық режимде өткізіледі. Заңнамаға сәйкес пилоттық өңірлердің тізімін және аудандар мен облыстық маңызы бар қалалар әкімдерін сайлау өткізу күнін белгілеу жөндегі өкілеттіктер мәслихаттарға бекітілген. Сайлау қараша айының 1-ші жексенбісінде, яғни 5-ші қарашада өтеді. Қобда, Ойыл мен Ырғыз аудандарында сайлау болады. Кандидат міндетті түрде Қазақстан Республика заматы болуы шарт. Жоғары білімді кем дегенде 2 жыл мемлекеттік орында жұмыс істеген. Үміткердің жасы 25-тен төмен болмауы тиіс. Шаһарымызда жылыту маусымына дайындық шаралары жүріп жатыр. Бүгін Ақтөбе Су Энерджи Груп акционерлік қоғамының басшылығымен Гришина көшесінен Беземянина көшесіне дейінгі 1190 метрді құрайтын су құбырлары желілерін жөндеу жұмыстары басталып кетті. Бюджет есебінен бөлінген қаражат сомасы 90 миллион 945 мың теңге. Құрылыс жұмыстары 1-ші қарашаға дейін аяқталуы тиіс.
Шахарымызда су жүйелерінің 47% тозған. Осыған орай қазіргі таңда су құбырларын жөндеу жұмыстары басталды. Құрылыс жұмыстарына бөлінген инвестиция сомасы 1 миллион 190 мың 212 теңгені құрайды. Қазіргі таңда біздер бекітілген жоспарға сәйкес инвестициясы табиғи монополиялар субъектілерінің инвестициялық бағдарламалардың орындалуына бақылау жүргізуімізде. Тексеру, былайша айтқан кезде. Осы Ақтөбе Су Энерджи Груп акционерлік қоғамының 2023 жылға бекітілген инвестициялық бағдарламасы 2 миллиард сомасы болып келеді. Осы соманың ішінде бюджеттен қарастырылған сома 800 миллион теңге, 1,2 миллиард теңгесі тарифтік доход кірістерді есебінен жүзеге асырылатын болады. Айта кетер болсақ, су құбырларын жөндеу жұмыстарына мына аймақтар кіреді. Олар Пожарский көшесінен Чекалин көшесіне дейінгі диаметрі 300 миллиметр су құбырын күрделі жөндеу. Меспронг көшесінен Ағайынды Жұбановтар көшесіне дейінгі 1610 метр аралықтағы су желілері. Сондай жоғары қарғалы су қоймаларында қайта жаңарту жұмыстары мен Грижина көшесінен Безымянная көшесіне дейінгі жөндеу жұмыстары. Құрылыс жұмыстарына арнайы техникалар жұмылдырылып, сорғы жабдықтары сатып алынған. Айда Қадыржанқызы, Влад Рагушев, Тәулік. Петропавлда құрылыста жүрген 35 жастағы ер адам қаза тапты. Оның үстіне топырақ құлап, басып қалған деп хабарлайды Қазақпарат. Қайғылы оқиға кеше кешқұрым болды. Құрылыста жұмыс істеп жүрген ер адамды абайсызда топырақ басып қалған. Ол жедел жәрдем келгенге дейін оқиға орнында қайтыс болды. Әлем мен елде болып жатқан жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Италияның Лампедуза аралына 2 күнде 7000 мигрант келген. Осыған орай мұнда төтенше жағдай жариялан отыр деп хабарлайды Евроньюз. Жерорта теңізіндегі Италия аралына Африка мен таяу шығыстан мигранттардың келуі тоқтамай, оларды сол жақтан Италияның басқа өңірлеріне тасымалдап жатыр. Аралға осы аптадағы 2 тәулікте Африка мен таяу шығыс елдерінен 7000 мигрант келген. Сәрсенбі күні аралда болған 6000-нан астам адамның 3-тен бірі Италияның басқа аймақтарына жеткізілді. Жүздеген мигрант портта өзінің кезегін күтіп тұр. Лампедузадағы 400 адамға арналған қашқындарды қабылдау орталығы келгендердің бәрін қабылдауға қауқарсыз. Ливияда болған су тасқыны құрбандарының саны 11 мыңға жетті. Эпицентрі Дерна қаласында болған тасқын салдарынан 20 мың тұрғын із-түссіз жоғалып кеткен. Ливиядағы халықаралық Қызыл Крест комитеті азаматтар мен құтқарушыларды абай болуға шақырды. Дерна соғыстан қалған жарылуы мүмкін қалдықтар мен ластанған қала екені белгілі делінген хабарламада. Су тасқыны салдарынан оқ дәрі мен мина қалдықтары бұрынғы орнынан қалаға шашылған болуы мүмкін деп ескертті ұйым. Ал Павлодар облысындағы орта мектеп аумағында мас ер адам бірінші сынып оқитын екі оқушыны алып кетпек болған деп жазады Тенгриньюз кезет. Абырой болғанда қыздардың бірінің атанасы келіп үлгеріпті. Атаналардың айтуынша осы сәтте мектеп ауласында инспектор, күзетші мен педагог та болмаған. Кенже көл ауылының әкімдігі оқиғаға қатысты түсініктеме берді. 14 қыркүйек күні сағат 14:30-да Кенже көл ауылында мектеп аумағына келген ер адам бірінші сыныпта оқитын екі қызды атаналарын хабардар деп өзімен бірге алып кетпек болған. Қазіргі уақытта бұл адам Павлодардағы сауықтыру орталығында жатыр. Тергеу басталды делінген хабарламада. Еліміздегі 17 букмекерлік кеңсе жабылды деп хабарлайды Қазтаг. Олар өз еркімен лицензиясын тапсырған туризм және спорт министрлігі тағы екеуінің жұмысын тоқтату бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Жалпы министрлік бұйылдыққа ойын бизнесмен айналысқан 14 нысанды сотқа берген. Сонымен бірге букмекерлік кеңселердің жұмысын реттейтін, жауапкершілікті күшейтуді көздейтін заң жобасын әзірлеуде. Мемлекет тек АИ-92 бензинінің құнын реттейді. Энергетика министрлігі Қостанайда жанармай бағасының күрт қымбаттауына қатысты түсініктеме берді деп хабарлайды Спутник кезет. Бұған дейін Қостанай тұрғындары әлеуметтік желіде бензин бағасының күрт қымбаттап кеткенін жазып, шағымдарын жеткізген болатын. Энергетика министрлігі мемлекеттік реттеу тек АИ-92 бензиніне қатысты екенін мәлімдеді. Ал АИ-95-ке қатысты мемлекеттік реттеу қолданылмайды, сондықтан баға нарықтағы сұраныс пен ұсыныс негізінде анықталады. Алда жарнама, одан кейін көретіндеріңіз.
Бірлік татулық пен сыйластық берік отбасының негізгі қағидалары осы. Бүгін мерейлі отбасы ұлттық байқауына қатысқан үлгілі шұптар отбасы құндылықтары жайлы әңгіме өрбітті. Әкем, анам және мен тату тәтті отбасы. Бүгін Ақтөбеде осындай атаумен спорттық сайыс өтті. Шара 42 айының 2-ші жексенбісі тойланатын отбасы күніне орайластырылып отыр. Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнайма. Қалаған жерінде көр. Бірден барлық құрылғыда. Қазақ телеком ұсынған ТВ Плюс пен қажетсін танда. Алда той! Сәтті жұлдызда бинго той! Ұлттық лотерея бинго той тиражында мега сыйлықтар ойнатады. Джекпот автокөлік, ноутбук, айфон мен көптеген ақшалы ұтыстар иесі атану мүмкіндігінен қорғалмаңыз. Бинго той мерекелік тиражы 24-ші қыркүйекте өтеді. Билет сатылымы басталды. Толық ақпарат сату орындары мен az.kz сайтында. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Берекелі отбасында бір-бірін сыйлау, үлкенге құрметпен біреудің ала жібін аттамау деген ұғым бар. Ырысты жанияда айғайласу тұрмақ, дауыс көтерудің ізі де білінбейді. Осындай отбасында тәрбиеленген ұл қыздың болашағы да жарқын болатыны анық. Ендеше бақытты отбасының құпиясы неде? Осы тақырыпқа арналған жиын шығармашылық үйінде өтті. Оған өңірімізге елге сыйлы отбасылар шақырылды. Барлығы да мерейлі отбасы байқауының қатысушылары. Отбасымда өзімде 4-5 балам бар, бәрі отбасылы, 13 немере көріп отырым. Осы немеренің алды, 9-шы әкласында оқиды, сол арқылы осы шығармашылық орталығына келдім. Енді үлгілі отбасы болу үшін әркім өзінің алға қойған мақсатын қасындағы жарыменен бірдей кеңесіп, бірдей жүріп, бірдей орындаса, және де бір-біріне кешірімді болса, отбасылық деген жақсы. Отбасы береке бірліктің қайнар көзі адам баласының алтын діңгегі. Әрбір некенің мызғымас берік болу үшін ерлі зайыптылар арасындағы ауызбіршіліктің алар орны ерекше. Татулықты ту етіп, шаңырақтағы ырыс пен ынтымақты еселеу жолында сіз біздесіп, сыйластықта өмір сүріп келе жатқан жандар қаламызда аз емес. Бүгінгі шараға 10-ға жуық үлгілі жұптар шақырылды. Олар өз тәжірибелерімен бөлісіп, жастарға ақыл кеңестерін берді. Еркін күрестен әлем чемпионатында жерлестеріміз жеңімпаз атанып қайтты. Есту қабілеті зақымданған спортшылар арасында байрақты бәсеке Қырғызстанның астанасы Бішкекте өткен болатын. Раушан Сетембаев әңгімелейді. Еркін күрестен әлем чемпионатында ел намысын қорғаған спортшылар арасында 4 ақтөбелік палуанда болды. Олардың бірі Нұрмұхан Бөкеев. 20 жастағы жігіт бұған дейін де Азия чемпионы болып үлгерген. Еркін күреске келгеніне 5 жыл болыпты. Қаладағы колледж студенті халықаралық бәсекеге ұзақ уақыт дайындалып, күміс медаль иегері атанды.
Алғаш Бішкекке барғанда ол елдегілер бізді жақсы қарсалды. Украиндық спортшыны жеңіп финалға шыққан болатынмын. Нәтижесінде күміс медальға қол жеткіздік. Қарсыластарымның барлығы да үлкен дайындықпен келген мықты спортшылар болды. Қырғыз елінде өткен халықаралық додадан жеңіспен оралған Нұрмұхан Бөкеев сол жақтан спорт шебері атағында алып келген. Ал жастар арасында 57 келі салмақта күш сынасқан Нұрхан Молдағали да күміс жүлдегер атанды. Бізде основном жестовый обращение түсіндіре білу жестпен. Енді проблема дегенде бізде переводчиктерін жарыс кезінде даже Қазақстаннан келді, соң күні жарыстың алдында болмай қалды, соң күні келді. Психологически, теоретически настрой дегендер болады ғой, сол бізге көп қиындық тудырады балдарға. Но бірақ қазір бұрыннан қатысып жүрген балдар, көп международный старттар болған балдар әйтеуір біздің үйренген шығар, ернімізге қарап, қимылымызға қарап түсінеді ғой. Бішкек қаласында есту қабілеті зақымданған спортшылар арасында еркін күрестен әлем чемпионатына 6 мемлекеттен 300-ден астам спортшы қатысқан болатын. Бұл сайыста қазақстандық палуандар 10 күміс, 4 қола медаль алып қайтты. Рошан Сисенбаева, Влад Рагушов, Тәулік. Әкем, анам және мен тату тәтті отбасы. Бүгін Ақтөбеде осындай атаумен спорттық сайыс өтті. Шара 42 айының 2-ші жексенбісі тойланатын отбасы күніне орайластырылып отыр. Мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, өнегелі отбасыларды көпке үлгі ету. Эстафетаның өтуіне геолог мәдениет үйі мұрындық болып отыр. Олар деген әр түрлі мектептерден сайыс өтті, он сай неше 10 жұп қатысып отыр, мектептен қатысып отыр. Екі отбасы Алматы ауданының ішкі істер полиция департаментінен қатысып отыр. Барлығы сегіз отбасы қатысып отыр. Отбасында папасы, мамасы, екі баласымен 4 адам қатысып отыр. Отбасылық құндылықтарды дәріптеу, отбасы институтының мәртебесін арттыру, жастардың бос уақыттарын тиімді ұйымдастыру мақсатында өткізілген эстафеталық сайыста 8 отбасы сынға түсті. Олардың арасында өнер, білім мен заң саласының қызметкерлері бар. Барлығы да Алматы ауданының тұрғындары. Жарыс номері 10-ші ат спорт түрлері бойынша облыстық балалар және жасөспірімдер мектебінде ұйымдастырылды. Қашықтықты жылдам еңсеру, түрлі кедергі лерден өту сынды тапсырмаларды мүдірмей орындаған отбасыларға естелік сыйлықтар беріліп, жарысқа қатысқан барлық балаға ойын-сауық кешеніне сертификат табысталды. Алда той! Сәтті жолдызда бинго той! Ұлттық лотерея бинго той тиражында мега сыйлықтар ойнатады. Джекпот, автокөлік, ноутбук, айфон мен көптеген ақшалай ұтыстар иесі атану мүмкіндігінен қорғалмаңыз. Бинго той мерекелік тиражы 24-ші қыркүйекте өтеді. Билет сатылымы басталды. Толық ақпарат сату орындары мен az.kz сайтында. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанды өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220 250 222 300.